Эй, йоу, достар, Қаңғыбасқа қош келдіңдер. Бүгін бізде шалбар шешетін пранк. Сәлем, біз магиялық трюк көрсеткелі жатырмыз. Фокус-покус. Көресіңдер ме? Давай. Қане, былай тұрыңдар. Ал, сонымен бұрын фокус көріп пе едіңдер? Иә. Мына картаны көріп тұрсың ғой, иә? Әртүрлі карталар. Таңда любой біреуін. Камераға көрсет, мен былай тұра тұрайын. Болды ма? Әкел. Бұл 8 қарға болды ғой, иә? Солай ма? 8 қарға ма? Ал қазір нағыз трюк көрсетемін. Кепкаңды шешу керек. Ұстап тұр. Қазір нағыз фокус болады. Басыңа мына пакетті киіп ал. Қызыңа қарай бұрыл. Қане, ұсташы оны осылай. Иә, иә, иә. Ал енді елестетші, сен онымен оңашада. Ей, Янас, көтіңді айырам. Достым, магия көрсетейін ба? Иә, иә. Мынау менің операторым болады. Біз магия туралы фильм түсіріп жүрміз. Сен қатысқың келе ме? Иә, иә, давай. Келістік пе? Иә, иә, келіс. Камераға түсетін барлық жағдайға дайынсың ғой. Аха. Ешқандай цензурасыз. Иә. Бетіңді жаппаймыз. Сонымен, міне колода. Әртүрлі көрдің бе? Жинаймын, сосын сен біреуін таңдайсың. Мынаны? Мынау, ала ғой, камераға көрсет. Қайта сал мұнда. Көріп тұрсың ғой, карталар бірдей емес. 8 қарға ма? Иә, осы. Бұл хуйня. Қазір нағыз фокус болады. Короче, пакетті киіп ал. Енді екі рет айнал. Қолыңды қабырғаға қойып, тіреп тұр. 5-ке дейін сана, соңынан кері қарай. Міне қазір нағыз магияны сезінесің. 5, 4. Тұра тұр, тұра тұр, басынан, басынан сана. Дайынсың ба? Иә. 5, 4, 3, 2, 1. Ей, оңбаған. Қайт бері. Бері кел. Қаштық, қаштық, қаштық. Достар, осындай керемет әзіл көргілерің келсе, біздің парақшаға міндетті түрде тіркел.